Оралсақ, биылғы 6 айда Абай облысында 130 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілген. Үй құрылысы ауылдық жерлерде де қарқын алып келеді. Әсіресе Бесқарағай ауданында бұл жұмыс жүйелі атқарылып жатыр. Сондай-ақ ауданда жол құрылысы да жанданған. Жұмыс барысымен облыс әкімі Нұрлан Оранхаев танысып, аудан халқымен есептік кездесу өткізді. Бесқарағай ауданының негізінен мал шаруашылығымен шұғылданатын өңірде өңдеу өнеркәсібі қарқын алып келеді. Емдік сауықтыру туризмін дамытудағы әлеуеті жоғары. Қарағайлы орманның іргесінде орналасқан ауданда емдік көл бар. Оған демалуға жыл сайын мыңдаған турист ағылады. Сондықтан бұл бағытты дамыта түсу үшін жүйелі жұмыстар атқарылмақ. Жарты жыл ішінде ауданда 780 миллион теңгенің өнімі өндірілген. Өңдеу өнеркәсібінде бұл меже 475 миллион теңгені құрады. Ауыл шаруашылығында 12 миллиард теңгенің өнімі дайындалды. Ауданымызда құрылыс та қарқын алып келеді. Тұрғын үй құрылысының сапасын үнемі бақылауда. Өңір тұрғындарын әсіресе жылдар бойы жөндеу көрмеген ауыларалық тас жолдардың жағдайы алаңдатады. Мәселені ретке келтіру үшін биыл 340 миллион теңге бөлінген. Қазір бірнеше елді мекенді аудан орталығымен байланыстыратын жолдар қалыпқа келтіріліп жатыр. Облыс бойынша өнеркәсіпте өндірілген 670 миллиард теңгеден астам өнім көлемінің 877 миллион теңгесі Бесқарағай ауданына тиесілі. Жалпы сомасы 1,4 миллиард теңгеге 44 инвестициялық жобаны іске асыратын боламыз. Бұл жобалар есебінен 7900 жұмыс орны құрылады. Кездесуден кейін облыс әкімі аймақ тұрғындарын жеке қабылдап сұрақтарына жауап берді. Өңір басшысы аудандағы құрылыс нысандарын аралап, сапасын көрді. Бесқарағайда биыл жарты жылдың ішінде 2000 шаршы метрден астам тұрғын үй салынып, дені қолданысқа берілген. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Абай облысы.